Менің ойымша мына Қытайда онша қазақ тарпа бастап, аяқ астына қырғындап кетуі Қытайда ақымақ емес. Енді ақымақ емес дегенде әрине мен оны мақтайын деп отырған жоқпын. Ол Қытай осы біздегі Қазақстандағы бірталай адамды мүддемен ақшамен сатып алды. Оның ішінде жаңағы айтып кеткен жазушы ақындарымыз да бар, оның ішінде саясаткерлер де бар, оның ішінде күш құрылым органдарындағылар да бар, бәрі бар. Соны сатып алып болды, енді тыбыр ете алмайсың, бәріңді алып қойдым деген сеніммен кіріскен нәрсе бұл. Аяқ астынан ғана бүгін сөйтейік, жоқ ондай емес. Ал енді соның осы біз бірнеше жылдан бергі соның дәлелі ретінде айтайын. Осы Қытай мәселесін көтерген кезде, Сәкен көтерген кезде біз артынан көмекші болып бәріміз жабылған кезде тағы күш шықты, тырнақшаның ішінде күш деп айтайық енді. Жоқ, бұны деген жеке адамдар немесе бір жеке ұйымдар шешетін нәрсе емес, мемлекет шешсін, мемлекет бар, заң бар деген. Осы ұстанымды талмай біздің алдымызға көлденең қойған нәрсе осы болды. Бұл сөз бізге өте көлденең болды. Иә, біз мемлекеттің бар екен жоққа шығарып тұрған сияқты жалар. Заңның бар екен жоққа шығарып тұрған сияқты жалар. Енді жарайды, айтты ғой. Айтқан адам енді өзінің ойында, өзінің ұстанымында тұру керек қой. Енді осында өткенде мына екі бауырымызға қастер мен мұрагерге біздің мемлекетіміз дұрыс уәкілдік ететін сот шешім шығарды. Біз мемлекетті және оған уәкілдік ететін сотты мойындап, шешімін қуана қарсы алдық, мойындадық. Иә, ол шешім бізге ұнайды. Иә, жақсы болды, айтып кетерген жоқ. Біз қабылдадық оны. Ешқандай өкпесіз, ренжісіз қабылдадық. Бірақ сол кезде тағы да жаңағы адамдар, ол заң шешеді, мемлекет шешеді деп жүрген жаңағы адамдар, мына шешім дұрыс болмады деп шықты. Оны қай сөзбен сөйледі? Иә. Оның алдында заң мемлекет Қытайдың мәселесін айтқан дейді, Қытайдағы мәселені айтқан. Заң бар, мемлекет бар деп дейді. Енді мұндай жерге келген кезде заң мемлекет емес. Дұрыс шешілмеді деп шықты. Сонда қайсы пәтуасына сенесің? Ол әрине Қытайдан тамағына бірдеме өтіп кеткен сатқындар, бір сөзбен айтқанда. Осы сатқындардың көбейіп кеткендігінен біз қазір Қытайға мазақ болып отырмыз. Сол ол. Мен сендердің бұнан мен екі нәрсе, екі жақты мүмкін деп ойлаймын. Өзіміздің сатқындар. Мүмкін біздің өзіміздің сондай жаңағындай сатқындар бар шығар бірінші. Көп иә, мүмкін. Олар иә айтылып та жатыр ғой. Екіншіден жекелеген адамдардың өзінің бір азаматтық амбициясы, өздерінің жаңағы көре алмастығы ма екен деп ойлаймын. Бәрі бірігіп кеткен ғой. Олар сот аяқтан жалғандықтан айтып отқан нәрселерін істей бастасаң, олар оның кері жағын айтады. Ал енді олар ондай бір топтар бар. Солай, солай. Бұл жерде мен сотқа дейін бұл жерде мен десең ары жағылады, ары жағылады. Бұл жерде мен сен бір нәрсенің дұрысын істемесең, ол міндетті түрде сені оның кері жағынан көрсетеді. Дұрыс. Бұл жерде мен соны ойлаймын. Өзінің жеке бір амбициясы құсап тұрғанымен оның түпкілікті ар жағында ұйымдастырып отырған Қытайдың қаржысы. Сол шоттасын деген.